эпостық шығармаларда батырдың өзіне лайық жары, тұлпары және тағы басқа көмекші достары болады. Батыр қанша күшті, қаһарман болса да, олардың жәрдеміне мұқтаж. Ол қиналған шақта немесе аяғын шалыс басқан кезде сол жәрдемшілер міндетті түрде көмекке келеді. Өзінің үйіне барайын деп жатқанда жолда Сүйінбай деген нағашы болып келеді. Соның жылқысына кезігеді. Сонда жаяғы құртқа айтады. Сенің мынау мініп жүрген атың саған жарамайды. Меңдат деген. А мына осының ішінде көгала бие бар. Соны сен сұрап ал. Ол құлындағанда сол тай бұрылып шығады. Бұрылып шығады деп сөйлейді. Оған Сүйінбай риза болып өтіп, ой бір қылғұйрықты берген қылғұйрық деп жылқыны айтады негізінде. Қылғұйрықты берген онда тұрған не бар алсын дейді. Батырдың ендігі бір адал көмекшісі әйелі құртқа сұлу. Оның алдағыны болжай алатын керемет қасиеті бар еді. Осы қасиетінің арқасында ол өзінің күйеуін алда не бір қауіпті жағдай бар екенін айтып сақтандырады. Оған әрдайым кеңес беріп, қажетті жерде батырдың ақылшысы да болады. Жылқыны тәрбиелеудегі мына құртқаның әрекеті өте тамаша нәрсе. Мысалы, басқа бір жырларда, мысалы, үлкен қарттар жылқыны тәрбиелесе, мына өзінің қобыландысы үшін жанын қалмай құлын өліп қалған биені қулық дейді. Соның үстін емізеді. Сосын қысырақ дейді. Соның үстін негізеді. Жалпы жағы бұрылды өтте жақсығып дайындайды. Қазақ ұлттық энциклопедиясында Қобыланды батыр жыры жайлы былай делінген. Қобыланды батыр мазмұны, идеясы, көркемдік ерекшеліктері жағынан бір қатар эпостық үлгілерден өзгеше. Жырдың сюжеттік желісінде түрлі дәуір оқиғалары жинақталған. Оның бір көрінісі Қобыландының Қыпшақ елінің жауы Қызылбастарға, екіншісі Қалмақ басқыншыларына қарсы күресі болып табылады.